Мен Сұлтанқұл Нұрдана Қайыржан қызы, Жамбыл облысы, Шу қаласы, Жамбыл атындағы гимназияның 4-ші Б сынып оқушысы, Ыбырай Алтынсариннің «Әй достарым» өлеңі. Әй достарым, жігіттерім, болмасқа болушы болма. Қолыңнан келсе қылқайыр, кісіден алушы болма. Жақсының жүзі жандетті, бір көргенің қанбетті. Жаманның ісі міндетті, зар берсе алушы болма. Жоғары қарап оқ атпа, өзіңнің түсер қасыңа. Ақылшы жанды досым деп, басыңды қосып сыр айтпа. Күндердің күні болғанда, ол жаман айғақ болар басыңа. Бір күшіңді сынаспай, балуандармен күреспе. Таң боларсың әлемге, сөз боларсың көлемге. Ақылсыз достан ақылды дұшпан артық. Сырты майдан, іші қан, ел ішінде жар жора, досыңнан бір сақтанғанда, мың сақтан.